Жақында Алматы қаласының достық үйінде терроризмге қарсы комитет бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мен блогерларға арналған оқыту тренингін өткізді. Шараның басты мақсаты дін мәселесі. Діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу бойынша ақпарат өкілдерінің біліктілігін арттыру. Ең бірінші, әрбір адам өз-өзін ойлап, жан-жақтан білім алып, сол білім алынған білімді салыстырып, содан кейін шешім қабылдау керек. Негізі өкінішке орай бізде кейбірлері кім қайда жетектейді, сол жаққа кете береді. Сол себептен осындай неше түрлі жағдайға түсіп қалатын. Оқыту тренингін Қазақстан Республикасының дін істері және Азаматтық қоғам министрлігі, дін істері комитеті, мәдениеттер мен діндер халықаралық орталығының директоры Айдар Әбуов пен діндерді зерттеу орталығы ассоциациясының жетекшісі Юлия Денисенко жүргізді. Қазіргі таңда көп журналистеріміз рейтингтің соңынан қуып артық кетіп жатады. Менімше дін жайындағы жазылған материалдар барынша оң болуы керек. Ал лаңкестерге келер болсақ, олардың ісін дінмен байланыстыруға болмайды. Теріс ағымдардың артында ақшамен саясаттың сойылын соғатындар тұруы мүмкін. Экстремизм мен терроризм бүгінгі таңда күллі адамзатты алаңдатып отырған мәселе. Тренинг мамандарының айтуы бойынша, қазір мемлекетімізде жағдай барынша тұрақталған. Дін туралы, әртүрлі діни мәселелер туралы жазған кезде, әсіресе ислам туралы жазған кезде көп нәрселерді білмейді, көп нәрселерді дұрыс жазбайды, шатасып жазады. Соны бәрін журналистердің мақалаларды қалай жазу керек, бұл жерде үйретіп жатыр. Соңғы деректер бойынша халқымыздың 80% ислам дінін ұстанады. Әлемдегі 27 мемлекет ислам бірлестігінің құрамында. Сондай ақ мамандар лаңкестік ұйымдар ислам дініне жатпайтындығын жеткізді. Қазіргі кезде діни экстремизм ол әлемдік проблема болып отыр. Сондықтан Қазақстан журналистерге бүгінде үлкен талаптар қойылады. Халыққа түсіндіру жағынан. Теріс ағымға күресті әркім өзінен бастау керек. Сауатты азамат лаңкестік ұйымдардың қақпанына түспейтіні анық. Санат Ілияс, Аслер Жұмадолаев, Асыл Арна.